Жаңа оқу жылында облыста 402 мектеп өз жұмысын бастайды. Оның 207-сінде оқушылар дәстүрлі әдіспен білім алатын болады. Яғни бір сыныпта 5-7 баладан асырмай оқытылады. Бұл ретте арақашықтық пен санитарлық талаптарға аса жоғары мән берілмек. Бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында облыстық білім басқармасының басшысы Ләззат Оразбаева осылай мәлімдеді. Жалпы облыста 402 мектеп бар, оның 205-і бағана айтып кеттім, офлайн режимде оқиды. Яғни штатный режим деген сол офлайн режим, 1-ші қыркүйектен бастап, бұл ауылдағы жаңағы шағын жинақталған мектептер, МКШ деп атаймыз, малокомплектные школы. Бұл 150-ге дейін, кейбір жерлерде 180-ге дейінгі балалар, бірақ бір класта 7 бала, 12 бала, 15 баладан, сондықтан бұлардың барлығы штаттық режимге көшірілді. Қалған 195 мектептің барлығы онлайн режимде, яғни дистанционный обучениеде. Облыс орталығында 82 мектеп болса, олардың барлығы жаңа оқу жылын онлайн режимде бастайды. Қазіргі таңда облыстық білім басқармасы Қазақтелеком акционерлік қоғамымен бірлесіп, өңір тұрғындарын сапалы интернетпен қамту бойынша жұмыстар атқаруда. Сондай-ақ оқушылар компьютерлермен де қамтылатын болады. Белгілі болғандай, өңірде 44 мың компьютерге қажеттілік бар болса, оның 20 мыңы еліміздің білім және ғылым министрлігінің тарапынан қамтылатын болады. 9 мыңнан астам жаңа республикалық бюджеттен сондай ноутбуктерге, планшетке, жаңа компьютерге қазір қаржы бөлініп отыр. Ол енді 1-ші қыркүйекке шейін біздің елімізде қанша компьютер бар, қазір региондарға бөлініп жатыр. Сол 1-ші қыркүйекке шейін оның барлығы келетін болады. Бірақ компьютерлер мен ноутбуктардың, планшеттердің келуі 15-20 қыркүйекке дейін әлі де созылуы мүмкін. Сол сияқты облыстық бюджеттен тағы да 9 мың компьютерге қазір сұраныс беріліп, қазір таңда қаржы бөлінуде. Енді бұл осы компьютерлерге қазіргі кезде білім және ғылым министрлігінің талабы, жаңа Қазақтелеком болсын, басқа да оператор болсын, модем немесе роутер қосылып беріледі. Ләззат Оразбаева атап өткенде, егер елімізде эпидемиологиялық ахуал тұрақтанса, жаңа оқу жылының 2-ші 90-нан бастап бастауыш сыныптар үшін кезекші класстар ашылатын болады. Яғни ата-аналардың сұранысы бойынша кейбір оқушылар мектеп порталарында білім алады. 1-ші қыркүйектен бастап бұл 195 мектептің барлығы онлайн режимде бастайды сабақтарын. Егер де эпидемиологиялық жағдай облысымызда тұрақталатын болса, 2-ші 90-нан бастап 1-ші және 4-ші класстарды, яғни ата-аналардың арызы негізінде кезекші топтарға топтастыратын боламыз. Қазіргі таңда 60%-ға жуық ата-аналар опрос жасалынды, арыздарын береміз деп отыр. Ол қазір ертең сентябрьге шейін қаншалықты өзгеретінін қосымша айтатын боламыз. Атап өтейік, биыл облыста 1-ші сыныпқа 19700-ге жуық бала барады. Ата-аналар ЕГОВ порталы арқылы электронды түрде құжаттарын тапсыруда. Құжат қабылдау тамыздың 20-сына дейін ұзартылды. Жанар Чапаева, Тәулік.